Өзгеде тақырыптар. Оңтүстік Қазақстан облысына биыл нұрлы жол бағдарламасы бойынша 46 миллиард теңге қосымша қаражат бөлінген. Ал бұл қаржылардың тиімді игеріліп, жоспардың нәтижелі орындалуы Нұр Отан партиясының ұдайы назарында. Бүгін партия төрағасының бірінші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаммед осы облыстағы әлеуметтік инфрақұрылымның даму барысымен танысты. Өңірде нұрлы жол бағдарламасы аясында 25 жаңа мектеп салынуда. Кейбір аудандарда әлде балабақша мен мектептер тапшы. Биылдың өзінде 73500 бала мектеп табалдырығын аттаған Мұхтар Құл-Мұхаммед халықты отандық өніммен қамту бағытындағы жобалармен танысты. Алдыңғы қатарлы жылжай шаруашылығын аралап көрді. Мұнда голландиялық технологиямен жылына 6000 тонна қияр мен қызанақ жиналады. Мұхтар Абрарұлы облыс активінде елбасының партия алдына қойған басты міндеттерін жеткізді. Осы жиында Нұр Отан партиясының оңтүстік Қазақстан облыстық филиалының төрағасы болып Жансейіт Түймебаев сайланды. Елбасымыз, еліміз тәуелсіздік алған жылдары Қазақстанның әрбір өңірінің басшыларын орта және шағын бизнесті дамытуға ерекше көңіл бөлу керек екендігін айтумен келе жатыр. Дәл осы үшін мемлекет тарапынан өте үлкен қолдау көрсетілуде. Бір ғана нұрлы жол бизнестің даму картасы бойынша өңірге ашылған мүмкіндіктер ұшан теңіз. Сондықтан жергілікті кәсіпкерлер осы мүмкіндіктерді, осы елбасының жасап жатқан қамқорлықтарын пайдаланып, өзінің бизнесін дамыту керек деп есептейміз.